Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Мінеке желде жүйткіген уақытпен елескен тағы да бір аптаны қортындылап, салмақты оқиғаларын сараламақпыз. Төл арнада ұлы дала елінің салмақты оқиғалары мен апта көлеміндегі саяси экономикалық, әлеуметтік және мәдени, рухани кеңістіктегі жаңалықтарына шолу жасайтын Қазақстан тынысы ақпараттық хабары және оның жүргізушісімен Әзей Сейдалы. Қостанай облысында биыл бидай бағасының өсуіне байланысты жергілікті бюджеттен әлеуметтік нанның бағасын тұрақты ұстау үшін қосымша 300 миллион теңге бөлінді. Бұл туралы ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы мәлім етті. Жылды қорытындылау бойынша өткен жиында сол сияқты құрғақшылықтан зардап шеккен шаруашылықтарға қолдау көрсету шаралары мен мал басын арттыру, субсидияға қатысты енгізілген өзгерістер туралы айтылды. Қостанай облысы экономикасының басты бағыты ауыл шаруашылығы. Саланың өңірлік өнімдегі үлесі 11,2% құрайды. Биыл шаруалар үшін ауа райы қолайсыз болды. Құрғақшылық салдарынан өнім көлемі төмендеді. Зардап шеккен шаруашылықтарға мемлекет тарапынан қолдау көрсетілді. Енді бірінші кезектегі қажеттіліктерді жабуға, алдағы жылдың егіс жұмыстарына дайындалуға толық мүмкіндік бар. Қаржы институттары алдындағы міндеттемелер 2020 жылдың 90-на дейін ұзартылды. Сонымен қатар өңірде азық-түлік тауарларының тұрақтандыру қоры құрылды. Қоймада 1 миллиард теңгенің өнімі бар. Бұл жеткілікті. Азықтан кенде болмаймыз дейді сала мамандары. Нан бағасы да биліктің бақылауында. Өңір наубайханаларын онымен үздіксіз қамтамасыз ету үшін 3000 тоннадан артық ұн сатып алынған. Құрғақшылық аймағына кіретін аудандармен бағаны бір қалыпта ұстап тұру үшін меморандумдар жасалды. Ендігі тағы бір міндет мал басын арттыру. Зерновые порядка 12-20 центнеров с гектара. Аналық мал басын сақтауды қамтамасыз етуіміз керек. 8 ауданда ірі қара мал басын ұстау үшін бюджеттен 378 миллион теңге бөлінді. Бүгінде ауыл шаруашылығы құрылымдары сыбаға бағдарламасы бойынша 700 бас ірі қара мал сатып алды. 24 асыл тұқымды репродуктор арқылы 5000-нан астам қара мал өткізілді. Оның жартысынан астамы облыс шегінен тыс аймақтарға экспортталды. Жалпы 1700 тоннадан астам сиыр еті экспортталды. Жиында машина трактор паркі туралы да сөз болды. Келес жылдан бастап оны мемлекет субсидиялайды. Бағдарламаға қатысу үшін қазірден қам жасау керек. Назгүл Құдайбергенова, Руслан Жабаев, Қазақстан тынысы. Батыс Қазақстан облысында орналасқан Чинарев кен орнында газ дайындауға арналған кешенді қондырғыны орнату жұмыстарының үшінші кезең аяқталды. Жаңа жүйе жылына 4,2 миллиард текше метр шикі газ өндіруге мүмкіндік бермек. Сонымен қатар заманауи озық технологиялар арқылы көмірсутегінде өңдеуге жол ашады. Айта кетейік, компания дайын өнімдердің тең жартысын экспорттайды. Мәселен, биыл Еуропа елдерімен Ресейге 600 мың тонна конденсат, 800 миллион текше метр газ және 100 мың тоннадан астам сұйытылған мұнай газын жеткізген. Кәсіпорынның бүгінгі әлеуеті мен ондағы жұмыс қарқыны туралы өңірдегі әріптесім Еркебұлан Смадияров зерделеп көрді. Чинарев кен орны 90-шы жылдардан бастап игеріліп келеді. Өндіріс процесіне жыл сайын жаңашылықтар енгізіліп, тиімді мүмкіндіктер жасалды. 2016 жылы газды дайындауға арналған кешенді қондырғы орнату жұмыстары басталған еді. Бүгін құрылыстың үшінші кезеңі сәтті аяқталды. Өндіріс ошағында ашылған жаңа нысан газды тазартуға арналған. Жобаны жүзеге асыруға 600 миллион доллар жұмсалған. Нәтижесінде енді өндіріс қуаты кем дегенде 2 есеге дейін артатын болады. Компания облыс әкімдігімен келісім негізінде зауыттары салуға, ұңғымалар бұрғылауға және инфрақұрылым тартуға шамамен 3 миллиард доллардай инвестиция құйған. Бүгінде Жайық мұнай кәсіпорны аймақтағы ең көп мөлшерде салық төлеушілер қатарында. Биыл зауыттың әлеуеті одан әрі артқандықтан салық көлемін де ұлғайту көзделген. Өндіріс ошағы алдағы 3 жыл ішінде толық қуатына жетуі тиіс. Кәсіпорында барлық процесс автоматтандырылған. Операторлар ұңғымадан қондырғыға бағытталған газ ағынын компьютерден бақылап отырады. Яғни шикізат мөлшері мен оны тазарту барысын еш қиындықсыз қадағалай алады. Бізде қазір шикізатымыз скважинадан келіп жатыр. Ары қарай установкаға келеді. Мында суынан айырамыз, газынан айырамыз, ары қарай конденсатынан айырамыз. Компания дайын өнімдердің тең жартысын экспорттайды. Биыл Еуропа елдері мен Ресейге 600 мың тонна конденсат, 800 миллион текше метр газ және 100 мың тоннадан астам сұйытылған мұнай газын шығарған. Зауытта еңбек өнімділігі жоғары. Қазір кен орнында 800-ге жуық адам қызмет атқарады. Жұмысшылардың 95% қазақстандықтар. Бізде шетелдік мамандардың үлесі 5%-ына құрайды. Қалғандары жергілікті тұрғындар. Кәсіпорынның жұмысы жыл санап жандануда. Жаңа қондырғы арқылы тауарлы газға жатпайтын метанды бөліп тастаймыз. Тек бутан мен пропан элементтерін аламыз. Оларды өңдеп, сұйытылған күйде шығарамыз.
Бұған қоса компания алдағы уақытта Чинарев, Расташа және басқа да кен орындарын қосатын газ құбырын тартуды жоспарлауда. Бұл әдіс бірнеше кеніштегі шикізатты бір қондырғыдан тазартуға әрі Қазақстан сұранысын толық қамтып қана қоймай, өнімдерді әлемдік нарыққа жіберуге мүмкіндік сыйлайды. Қарағанды облысы Жезқазған қаласында орналасқан емханада 3 айдан бері консультативтік диагностикалық орталық жұмысын жасап, мыңнан астам науқасты тексерістен өткізіп, дәрігерлердің жедел әрі нақты диагноз қоюына мол мүмкіндіктер жасап отыр. Осылайша орталықтағы жоғары санатты дәрігерлер аса қауіпті дерттердің алдын алуда науқастарға дер кезінде емдеу шараларын тағайындап, халықтың салауаттылығын арттыруда қажырлы еңбек етіп келеді. Орталықтың мүмкіндіктері мен ондағы науқастарға жасалған жағдайлар туралы келесі бейне ақпаратымызда. Бұл консультативті диагностикалық орталық ересектер мен балаларға амбулаторлы емхана медициналық көмектің барлығын жүргізеді. Науқастарға жоғары санатты дәрігерлер, невропатолог, нефролог, эндокринолог, кардиолог секілді 20 дәрігер маман қызмет етеді. 42 айында басталған міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың пилоттық жүйесі арқасында әрбір учаскеге тіркелетін адамдар саны кеміп, науқасқа емшара жүргізетін уақыт көлемі ұлғайған. Мекеме ашылғанда бұл жерде жаңа аппаратуралы жабдықтар қойылды. Бұл жабдықтарына цифрлық рентген, цифрлық флюорография, цифрлық маммограф, УЗИ сондай аппараттар қойылып жатыр. Олардың бәрі қазіргі күнде жұмыс істейді, халқымызға көмегін беріп жатыр. Күрделі жөндеуден өткен орталықтың қала тұрғындары жаңа цифрлы рентген, флюорография, маммография, ультрадыбыстық эндоскопиялық УЗИ аппараты, колоноскоп көмегімен емделуге мүмкіндік алып отыр. Жезқазған қаласындағы бұл консультативті диагностикалық кешен бүгінде сапалы қызмет үлгісін беретін бірден бір орталыққа айналған. Мұнда күніне 200-ге жуық тұрғындар келіп, өздеріне қажетті, тиісті көмекті алуға мүмкіндік бар. Оның ішінде сандық технологияның да жемісін көріп отыр десек, артық айтқандық емес. Мысалға, ұялы телефоныңыздағы QR код арқылы кез келген дәрігердің қай кабинетте орналасқанын табуға мүмкіндік бар. Мұндағы қызмет үлгісінің барлығы тұрғындар үшін әлбетте тегін. Мақсат Бисенаев, Сайран Ахамбаев, Роман Капулов, Қазақстан тынысы үшін арнайы Қарағанды облысынан. Жедел әрекет ету орталығы кез келген уақытта қаланың барлық саласы бойынша төтенше жағдайларға тез арада әрекет ету мақсатында 109 және 112 қызметтерінің бірыңғай байланыс орталығы құрылды. Мәселен, 109 нөміріне хабарласу арқылы тұрғындар жылу, су құбырларының жарылуы, электр желілерінен табылған ақау, қоқыс тіпті жол шұңқырлары секілді мәселелермен шағымданады. Ол үшін оператор жүйеге өтінімді енгізіп, автоматты түрде мәселені шешуші тиісті ұйымға жолдайды. Шұғыл қызметтердің барлық автокөлігі GPS-пен жабдықталған. Бұған дейін қала тұрғындары кем дегенде 24 коммуналдық және авариялық қызмет ұйымдарының 40-қа жуық облыстық басқармалар мен қалалық бөлімдердің телефон нөмірлерін білу қажет болса, енді 109 нөмірін терсе болғаны, коммуналдық салаға қатысты барлық шағымы тыңдалып, өтініші орындалады. Сондай-ақ 101, 102, 103 жедел желілері бір жүйеге, яғни 112 байланысына біріктірілді. Цифрлы жүйе арқылы көмек сұраған азаматтардың тұрған жері спутниктік бағдары бойынша дереу анықталады. Бұл өз кезегінде экипаж жұмысын қадағалауға, сондай-ақ жалған шақыртулардың болмауына мүмкіндік береді. Осылайша орталықтың 24 диспетчері тәулік бойы қоңырау қабылдайтын болады. Әлеуметтік желідегі арыз шағымдар да ескеріледі, дейді мамандар. Коммуналдық жаңа аварийка дейді ғой, су жоқ болса, көшедегі освещениелер жоқ болса, сосын люктердің беті ашық тұрса, сосын ит көп, мысық көп, талқылап жатыр. Жауап береміз де сұрақтарға. Тиісті орынға айтып, мысалға жылу жоқ болса, әр ненің өзінің районы кескалары бар. Сол кескаларына айтып, сосын әрсе 2 сағат сайын сұрап отырамыз. Жаңағы біздің берген мәліметтер неғылды, орындалды ма, орындалған жоқ па. Америкада са 911 сияқты, сол бір телефон арқылы бәр проблеманы шешуге болады. Сондықтан да біз халықтан түскен нені тез арада жаңдай мәселелерін шешіп, орталық күніне мысалы бізде қазір 112-ке 3000-3500-ға дейін телефон шалып түседі. Соның бәрін орындалып енді 70% бұл 103-тен түседі асынаны. Аталған 109 және 112 нөмірлеріне келіп түсетін шақыртуларды талдау және олардың орындалуына мониторинг жүргізу облыс әкімдігінің ахуалдық орталығы жүйесімен біріктірілген. Бұл өз кезегінде ірі коммуналдық апаттар, жол көлік оқиғалары, су тасқыны жағдайлары, дауыл және басқа да табиғи құбылыстар кезінде жылдам көмек көрсетуге септігін тигізбек. Гүлфайрус Тұрмағанбетова, Еламан Жаматов, Алпамыс Әшірбеков, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.
қатынасы. Жамбыл облысы Мерке ауданы Ақтоған ауылының тұрғыны Данияр Әбдіразақ биылдан бастап лимон көшеттерін отырғызып баптауды қолға алды. Үш жылдан кейін өнім бере бастайтын цитрустық жемістің бұл түрін кәсіпкер Өзбекстан мемлекетінен алып келген көрінеді. Кәсіпкер бүгінде 2,7 соттық аумақты қамтитын жылыжай кешенінде қияр өсіріп, қазан айының басында егілген көкөністен алғашқы өнімін жинауда. Осы жылы ауданда облыстық кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен цитрустық және тропикалық жемістер мен көкөністердің сан түрін өсіретін өзбекстандық мамандардың қатысуымен семинар өткен болатын. Одан кейін 21 кәсіпкерден құралған делегация Өзбекстанның Асака қаласына барып, ондағы кәсіпкерлердің жұмысымен танысып, тәжірибе алмасып қайтқан еді. Содан соң бұл оңтайлы істі дамытпақ болған ақтоғандық Данияр Әбдіразақ қайтарымсыз 2,5 миллион теңге грант ұтып алып, лимонды өсіріп, баптауға ден қойды. Теплица соғып, заманауи өнеркәсіпкесі, яғни мына теплицаны өлке айнектен қоршадық. Чем салфонға қарағанда айнек төзімді, жылуды да тез өткізеді, яғни күн шықса ішіндегі температура мына 30-35 градусқа от жақпайық барады өзі бір жақсы ері. Иә, лимон ағашы жемісін бергенге дейін уақытын зая кетірмес үшін Данияр жылжайға қиярда егіпті. Мына жаппай гүлдеп өнім бере бастаған 600 түп қиярдан кәсіпкер 3 тоннаға дейін өнім жинап алуды жоспарлап отыр. Көкөністер тамшылатып суаруылда және су арқылы калий, магний, азот сияқты минералды тыңайтқыштар қоспаста беріледі. Аулының бүгінгі таңда 3 отбасы 3 жас 29 жасқа дейінгі жастар 2,5 миллион 3 миллионға дейінгі грантты жеңіп алды. Ол жерде біреуі осы ауылымызда лимон егу теплица соғу ату бойынша 3 азаматымыз грант ұтып алды. Сонымен қатар ауылдың көп балалы аналар, сонан кейін 29 жасқа дейінгі жастар бәрі аралығында барлығы 35 отбасы 505 мың теңгеге грант ұтып алды. Міне жылыжайдағы лимон ағаштары өсіп, жапырақтары жайқалып ақтыр. Шаруаның айтуынша цитрусты өсімдікті меркі жеріне жерсіндіру аса қиынға соқпайтын көрінеді. Осылайша аудан облыс халқы Ақтоған лимонының дәмін бірер жылда тататын болады. Бүгінде Ақтөбе облысының жылдық экономикалық көрсеткіші жоғары. Алайда шаһарда кәсіп ашып, табыс тауып отырған ірі мұнай компаниялары мен өндіріс орындары әлеуметтік жауапкершілігін орындамай, отандық тауар өндірушілерді қолдауға ниет танытпай отыр. Осы мәселеге қатысты құзырлы өкілдерге тапсырма берген Ақтөбе облысының әкімі Оңдасын Оразалин, шетелдік мамандар жауапкершілік танытпаса, оларды жергілікті кәсіби мамандарға ауыстыру қажет екенін атап өтті. Мұнай өндірісі төмендеген, әсіресе бұрғылау жұмысы бәсеңдеген, биыл Ақтөбе рельс арқалық зауытының Қазақстан темір жолы компаниясы алдындағы қарызы 23 миллиард теңгеге жетіп, өндіріс орнында келіссөздер жүрді. Қазір бері жақ көлемі төмендеп 8 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл қарапайым жұмысшының табысына әсер етпеуі тиіс. Тапсырма осы. Облыс әкімінің орынбасары Қайрат Бекеновтің айтуынша, қиындықтарға қарамастан өңірде тұрақтылық сақталған. Экономикалық көрсеткіш өзге аймақпен салыстырғанда көшілгері. Жалпы өндірістің саласын қарайтын болсақ, өңдеу саласының өсу бар. Бұның ішінде егер үш жыл бұрын болатын болса, өңдеу саласы өндірістің ішінде 28% болатын болса, бүгінгі 33% астам. Ірі мұнай компаниялары сатып алу кезінде жергілікті тауар өндірушілерге басымдық бермейді. Мұнай-газ секторындағы жер қойнауын пайдаланушылар 150 миллиард теңгеге тауар, жұмыс пен қызметтерді сатып алған. Соның ішінде жергілікті қамту үлесі небәрі 50% құрады. Алдағы уақытта бәрі бақылауға алынбақ. Шетелдік жұмысшыларды жергілікті білікті мамандармен ауыстыру керек. Оңдасын Оразалин осы бағыттағы жұмыстарды күшейтіп, шетелдік жұмыс күшін тарту жағына талдау жүргізуді және заңсыздық анықталған жағдайда оларды депортациялауға дейін аппаратын жауапкершілікке тартуды тапсырды. Бұқара халық бір аспандағы жұлдызды маған алып бер деп отқан сұрағатқан ештесе жоқ. Сұрағатын мәселе ол енді күнделікті өздерінің тіршілігі. Иә, ауылдың көркі, абаттандыру мәселесі болсын. Я жұмысқа орналастыру болсын. Я болмаса, мына жастардың демалыс жағдайын орналастыру үшін, спорт алаңдарын салып беру үшін. Сонда қарапайым заттарды сұрап отыр халық. Артық көп нәрсесіндерді сұрап отқан жоқ. Я осы елдің азаматтары болып көмектесіңдер. Я осы елге қызмет етіп табыстап отқан азаматтар болсаңдар, онда ең болмаса осы елге бір жағдай жасайын деп сондай бір ниетпен істеңдер.
Биыл 2000-нан астам кәсіпорын жұмысшыларының жалақысын көтерді. 75 000 адамның еңбек ақысы өсті. 99 айындағы мерекеде 33 000 адам орта есеппен 80 000 тенгеден сыйақы алады. Жалпы сыйақы қоры 5 миллиард тенгені құрайды. Ерлан Мұқан, Самат Қалекенов, Қазақстан тынысы үшін. Түркістан облысы Отырар ауданының құрылғанына 200 жыл толуына орай елді мекенде ел ана монументі бой түседі. Сонымен қатар құтты мекен шілік кітабының тұсаукесер рәсімі болып өтті. Еңбек дәстүрі қалыптасқан, мерей асып, берекесі артқан ауданның мерейлі тойына орай ұйымдастырылған мәдени шаралар дегі әріптесім Нұрмахан Кенжеханның бейне ақпаратында. Отырар ауданындағы ескішілік ауылының құрылғанына 200 жыл. 1969 жылдың қысында болған су тасқынынан кейін бұл ауылдың 80% топан су басты. Содан ауыл 10 шақырым жерге қоныс теуіп, картада жаңашілік ауылы пайда болды. Сол табиғат апатын ерлермен бірге қайыспа еңсерген батыр аналардың құрметіне ескішілік пен жаңашілік ауылдарының ортасында ел ана монументі салынды. Бұл монумент отанға құрмет. Шаңырақтың ұйтқысы болған аналарға тағзым ретінде қабылданды. Ескерткішті жергілікті кәсіпкер өз қаржысына салған. Тарихты білмей болашақты бағамдай алмайсын. Отырарлықтар мұнымен шектеліп қалмады. Ауыл тарихын түгендеп, өткеннен сыр шертетін құтты мекен шілік кітабын басып шығарды. Онда ауылдың 200 жылдық тарихы мен елдің еңсе тіктеуіне атсалысқан азаматтардың есімі жазылды. Халықтан жинадық. Мен бұл жұрты өзінде қолында бар материалдарын берді. Кім бұрын осы өткен Дұрман Ешжан деген көкеміз болған. Ол жазып қалған материалдарын онда қостық қанша материалдар бұрынғы өткен кісілердің жазған кітаптарынан алдық. Отырардағы Шілік ауылының тамыры терең, тарихы қызық. Бұл ауылда Иман Жүсіп Құтпанұлы, Қажымұқан, Тұрғанбай датқа, Меңлібай қажы секілді мұқым қазаққа мәлім тарихи тұлғалар өмір сүрген. Ал жаңғырған жаңа Шіліктің бүгінгі жағдайы жақсы. Мұнда мектеп, балабақша, орталық стадион, орталық саябақ, Мұхтар Шахановтың шығармашылық үйі бой түктеген таяу арада ауылға газ тартылады. 6500 елді мекеннің ішінен 1500 елді мекенді бөліп алып, соны дамытуға 3 жылдық программа жасауға тапсырған болады. Сол 1500 республика бойынша 1500 елді мекеннің сол 159 елді мекені осы оңтүстік Қазақстан облысынан кірді сол тізімге. Сол елді мекеннің ішінде осы Шілік елді мекені кірді. Қуатты өңір, қуатты Қазақстан. Үкімет қабылдаған осы бағдарламаның шапағаты Шалғайда жатқан Шілік ауылына да тиеді. Көркейсе ауыл, көркейеді еліміз. Нұрмахан Кенжехан, Нұридин Исқақ, Мұхан Молдадос, арнайы Қазақстан тынысы үшін Түркістан облысынан. Биылғы жыл өскемендік мұғалімдерді бірқатар жағымды жаңалығымен қуантты. Солардың бірі шаһарда тәуелсіздік күні қарсаңында бұрын-соңды болмаған еңсесі биік ұстаздар үйі ғимаратының бой көтеруі. Қаладағы барлық мұғалімдердің басты ордасына айналған орталықта ұстаздар біліктілігін арттырып, тәжірибе жасауларына барлық жағдай қарастырылған. Өңір педагогтарына ерекше қуаныш сыйлаған орталықтың салтанатты ашылу рәсіміне әріптесім Салтанат Кеңесбек қызы куә болды. Ұстаздар үйі барлық заманауи техникамен жабдықталған. Мейкерспат, робототехника, Монтессори кабинеттері, видеостудия, ақпараттық әдістемелік орталық пен институттың тарихи залы бар. Шығыстың қуанышына республиканың бар облысынан ең мықты деген ұстаздары келіп ортақтасты. Ұстазды дайындайтын, жаңа әсіресе жас мұғалімдерге білім беретін осындай үлек керек. Біз әлі де осыны өзіміз дамытамыз, қолға алдық. Қазақстан республикасының білім және ғылым министрлігі бізді қолдайды. Өрлеу орталығында жылына 5000-нан астам мұғалім білімін жетілдіреді. Жоқтан бар, бардан байлық құрайтын орталықта ұстазға ұстаз бола алатын шығыстың ең білікті деген мамандары қызмет етеді. Бізде курстан өткенде көптеген жас мұғалімдер келеді. Риза болам көпшілігіне. Ізденеді. Әрине, оларды дайындаған жоғарғы қорына байланысты шығады, кейбір сапасы төмен деген. Жоқ, алғаш мектепке келгеннен бастап іздену, өздерінің деген құштарлық. Білімге деген ұмтылыс, жетістікке деген ұмтылыс жастарды өте жақсы. Билік ұстазға жағдай жасадық деп масаттанса, жас ұстаздар болашағымыз айқын, аманатқа қиянат жасамай, парасатты ұрпақ тәрбиелейміз деп уәде берісті. Осы уақытқа дейін біз мысалға жас ұстаздар, ұстаздар қауымы біресе колледждерде, біресе мектептерде жүріп, біресе балабақша, біресе кітапханаларда жүріп, өзіміздің біліктілігімізді арттырған болатынбыз. Осы үйдің ашылуы, ұстаздар үйінің ашылуы, ұстаз мәртебесінің асқақтағанын тағы да бір көрінісі болып табылады. Шара соңында облыс көлемінде байқауларға қатысып, үздік деп танылған білікті ұстаздар бағалы сыйлықтармен және алғыс хаттармен марапатталды. Салтан Кеңесбекқызы, Айдана Дайырова, Жақсылық Серікбек, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Павлодарда аймақтың танымал тұлғалары жайлы 25 деректі фильмнің таныстырылымы өтті.
Айта кетейік, тағылым мол бастама Ертіс Баян өңірінің 100 тарихи тұлғалар жобасының екінші кезең аясында жүзеге асырылып отыр. 25 көркем туындының бірі қоғам қайраткері өңір тумасы Олжас Сүлейменовке арналған. Ақынның өзі де фильмнің тұсаукесер рәсіміне қатысып, халық қадірлісіне құрмет көрсетілді. Ертіс Баян өңірінің 100 тарихи тұлғалары жобасы аясында өткен жазда 50 деректі фильм шығарылған. Осы жолы бұл серия 25 фильммен жалғасын тапты. Оның бірі ақын, қоғам қайраткері Олжас Сүлейменовке арналды. Сол себепті қысқа метражды фильмдердің кезекті сериясының таныстырылымына қоғам қайраткерінің өзі шақырылып, құрмет көрсетілді. Ертіс Баян өңірінің 100 тарихи тұлғалар атты деректі фильмдер сериясы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асырылып жатқан жоба. Мақсат Ертіс Баян топырағында туып өскен 100 тарихи тұлғаның өмір арқылы елге, жерге деген сүйіспеншілікті, патриотизмді нығайту. Древняя казахская истина гласит: у человека знатного рода рождаются только знаменитые потомки. Действительно, и Олжабай, и Олжас являют собой пример истинного величия и патриотизма. Замечательно, что вы затеяли эти проекты. Осындай жобаларды қолға алғандарыңыз өте керемет болған екен. Сіздер өздеріңіздің әйгілі жерлестеріңізді Павлодар облысына ғана емес, күллі республикаға таныстырып жатырсыздар. Өйткені олар туралы толық ақпараттар жоқтың қасы. Біз оларды жекелей танығанымызбен осындай жалпылама таныстыру бұрын болмаған еді. Мы знаем каждого из них. Фильмде Олжас Сүлейменовтің қысқаша өмірбаяны мен атқарған еңбектері көрсетілген. Сондай-ақ жиын барысында құрметті ақының өлеңдері жатқа оқылды. Бешін тағымма біреу, шетіңген жер түбіне асайын, арқымақ таяла сұрған жүрегім шалшылақ тұрмын ұқылаймасын. Қысқа метражды деректі фильмдерде әр тұлғаға қазақ және орыс тілдерінде ақпараттық анықтама берілген. Мұнда Исабек Ишан, Ғабдул Уахид Хазрет, Жүсіпбек Аймауытов сынды тұлғалардың, мемлекет және қоғам қайраткерлерінің өмір жолдары баяндалады. Жобаны Павлодар мемлекеттік педагогикалық университеті жүзеге асырып отыр. Зұлқар Ермұратұлы, Дәулет Қошқарбаев, арнайы Қазақстан тынысы үшін Павлодар облысынан. Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінде 7-ші сыныптардың оқу бағдарламасына биылдан бастап киіз басу пәні енгізілді. Бастапқыда ұлттық өнермен балалар тек үйірмеде танысса, енді бабадан қалған төл өнер түрін олар сабақ барысында меңгереді. Бүгінде оқушылар жүн сабап, ұршық үйіреді, киіз басып, текеметте тоқиды. Тоқыма әдісін қолданып, түрлі картиналарды да жасайды. Я, дәстүрін сыйлаған ел қашанда өзгелерден озық болар ақиқат. Киіз басу қазақ халқына тән өнердің бірі. Кезінде көшпелі ата-бабаларымыз баспананың өзін осы бірегей материалдан жасаған. Назарбаев зияткерлік мектебінің мұғалімі Айжан Дайырова бұл өнерді жетік меңгерген мамандардың бірі. Мақсаты киізден жасалған бұйымдарды ұлттық брендке айналдыру. Сурет салып, киім тігетін және дизайн жасаумен айналысатын ұстаз. Бар білгенін шәкірттерінің бойына дарытпақ. Оның сабағына бүгінгі күні тек қыздар ғана емес, ұл балалар да асқан қызығушылықпен қатысады. Мы используем три техники в основном. Біз жұмыс барысында үш техниканы қолданамыз. Біріншісі сумен, екінші техника арнай инелермен маталарды бүктеу арқылы жасалса, ал үшіншісі түк-түк кескіндеме. Осылардың ішінде ең қиыны әрине сумен жасалатыны. Бұл техниканы кезінде әжелеріміз қолданған болатын. Сабын ерітіндісін қосу арқылы киіз басылады. Дәл бұрынғыдай оны суға салып, уқалап жасаймыз. Киіз басу пәні 2015 жылдан бастап тек үйірме ретінде жұмыс істеп келген. Ал биыл арнайы сабақ ретінде оқу бағдарламасына енгізілді. Оның жетекшісі бастапқыда киім тігу техникасында қолданған екен. Алайда оқушыларға қиынға соққандықтан қазір тек түрлі картиналар жасаумен айналысады. Айжан Қасқарбаева 3 жылда үйірмеге қатысқан. Бүгінгі күні оның 15-ке жуық еңбегі бар. Маған қатты ұнайтын жұмысым ол, мен бірінші жұмысым болып табылады. Оның тақырыбы, яғни армандау, армандардан қорықпау, өз арманына жету. Қазір мен біздің табиғатымыздың жалпы әдемілігін көрсетіп, терезеден пейзажды жасап жатырмын. Бұл үйірмедегі қиындықтың бірі ол түстерді араластыру, түстерді таңдау, себебі әрбір түс бір-біріне келмей қояды. Оқушылар жасаған еңбектерін арнайы аукциондарға қойып, одан түскен қаражатты науқас балалардың еміне жұмсайды екен. Жансая Қайыпова, Анатолий Беланок, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Жүйке жүйесі бұзылып, дамуы кешеуілдеген балаларды кәсіпке баулайтын бірегей бастама. Атыраулық мүмкіндігі шектеулі балғындар бос уақытында сабын жасауды қолға алып, арнайы шеберханада 10-ға жуық өнім түрлерін әзірлейді.
Шеберханада жасалатын өнімдер химиялық қоспасыз болғандықтан бүгінде нарықтағы сұраныста жоғары. Жүректерінде жалын, көздерінде от ойнаған балалардың ерекше өнерлеріне әріптесім Зейін Ерғали куә болды. 18 жастағы Ерланды Даун синдромы. Оған үнемі сөйлеу қабілетін ақыл ойын жетілдіріп отыру қажет. Сондықтан анасы Зайда Нұғманова баласын шеберханаға жиі әкеледі. Мұнда Ерлан өз секілді достарын көріп көңілі көтеріледі. Аман саулық сұрасқан соң білек сыбанып қызы жұмысқа кіріседі. Бұл процесс олардың даму үшін аса маңызды. Бізге бұл идеяны жалпы Айгерім Жәрдем қызы ұсынған болатын. Оқыса Россияға барғанда жаңа осында синдром Дауна балалардың сабын құйғанын көрген. Сосын біздерге ол осы идеяны ұсынды. Содан біздер Россияға осы основаларды заказ беріп, сол жақтан алғызып, өзіміз мастер-классқа қатысып, аналар болып. Соны біздер өзіміз қазір балаларға үйретудеміз. Қажетті құрал-жабдықпен шикізатталуға жергілікті кәсіпкер жәрдемдескен. Жомартжанның шарапаты қазір шеберханада 10-ға жуық баланың қиялына қанат бітіріп отыр. Сабындарға сұраныс көп, өнімде химиялық қоспалар да жоқ, әрі аллергия тудырмайды. Балалар үшін мынадай сабындарды жасау аса қатты қиындық тудырмайды. Өздері түсін, формасын, иісін таңдап, мынадай қалыптарға құяды. Одан кейін 20 минутқа салқындықта ұстайды. Нәтижесінде мынадай сабындар шығады. Ерекше жандар өздерін жетілдіруді мұнымен шектейтін емес. Бұдан бөлек театрда өнер көрсетіп биге барады. Осылайша армандарын мақсатқа айналдырған. Маған сабын жасаған ұнайды. Менің тоштарым қоп, мен тұрады да ұнаймын. Мен аманым, күреке, менің аманым. Балардың бойында әлде бұғып жатқан қасиеттер жетерлік. Оларды жан жақты дамытып, түрлі қабілеттерін ашу үшін өзге де жаңа жобалар жүзеге аспақ. Атыраудан Зейін Ерғали, Айбек Қалымов, арнайы Қазақстан тілшісі үшін. Тәуелсіздік күні қарсаңында Шымкенттегі Еңбекші ауданына қарасты Тоғыс және Маятас елді мекенінде бірқатар спорттық алаңдар ел игілігіне берілді. Қала әкімдігінің тікелей бастамасымен жүргізілген құрылыс жұмыстары бүгінде толығымен аяқталған. Жаңа нысанның ашылу салтанатына өңір басшысы Ерлан Айтаханов қатысып, бұқаралық спортты дамытатын мұндай игілікті істердің алдағы уақытта да жалғаса беретінін атап өтті. Тоғыс тұрғын алабындағы мұңай барлаушылар көшесінде орналасқан мына алаңшаларда 300-ге жуық тұрғындар бір сәтте бұқаралық спортпен шұғылданып, балалар емін-еркін ойнайылады. Құрылысты «Стронсервис» жауапкер шектелу серіктестігі жүргізген. Аталған жоба 2019 жылы келісімшартқа отырылды. Жалпы келісімшартқа сәйкес 6 ай шеңберінде 79 объект Еңбекші ауданы бойынша бітірілді. Жоба барысында деген 1-2 миллиард инвестиция көлемінде жеке әріптес өз қаражаты және банктік кредиттер арқылы қаржыландырылды. Бүгінде қалада мұндай 29 нысан бой көтерген. Олар Еңбекші ауданындағы Қазорт аумағындағы 5 тұрғын алаптарда орналасқан. Оған тартылған инвестиция көлемі 550 миллион теңгеден асады. Осындай тындырымды тірлікте арнайы келген қала басшысы тұрғындармен кездесуде аталған спорт алаңшалары салауатты өмір салтын ұстануға мол мүмкіндік беретінін айтты. Міне Еңбекші ауданы бойынша 33 спорт алаңшалар, мына аулалар жөнделіп, 17 балдар ойнайтын осындай орындар ашылып отыр. Тек қана бір аудан бойынша. Бұл Шымкент қаласы бойынша әр 4 ауданында осындай қарқынды жұмыс жүруде. Тоғыз тұрғын алабындағы 24 көп қабатты тұрғын үйлердің орталығында орналасқан футбол, баскетбол, тағы басқа спорттың бірнеше түріне арналған алаңдар сапалы әрі жинақ етіп жасалған. Оған тұрғындар да дән риза. Осындай бізге ойын алаңы, спорт алаңдарын құрғандарына әкімшіліктерге рахмет. Біздің елбасымызға рахмет, осы «Здоровый образ жизни» деген программасына рахмет. Осының артынан бізде осындай ойын алаңдары, спорт алаңдары құрылып, мен балашағаларымыз қуанышты болып, рахмет барлығына. Сонымен іс-шара барысында қала әкімі спорт алаңшаларын бәрін аралап тұрғындардың өтініш тілектерін тыңдады. Және болашақта да ауқымды жұмыстар жүргізілетінін айтты. Шымкент қаласынан Серғали Жарылқасынов, Талғат Елубеков, Гүлмар Жамолдадос, арнайы Қазақстан тыныс үшін.
Ардақты пайғамбарымыз дүниеге келген мәулет айы келіп, еліміздің барша мұсылмандары пайғамбарымыздың шапағатынан үміт етіп, сауапты зікірлерін арттыруда. Күллі мұсылман қауымы асыға күтетін мәулет мерейтойына орай Ақмола облысында адамзаттың асыл атты рухани кеші ұйымдастырылды. Шараға жиналған жамағат пайғамбарға сансыз мадақтар айтып, облыстық Науан Хазірет мешітінің мұрындық болуымен өткен концертте пайғамбарымыздың ұрпақтан ұрпаққа жеткен өнегелі өмірі, тәлім тәрбиесі, мол ұлағатты сөздер айтылды. Мәулет, есім мұсылман үшін ең қадірлі айлардың бірі. Соңғы пайғамбарымыз Мұхаммедтің туған күні салауат айтқандарға сауаптар еселенетін ай. Рухан егештің шымылдығын ашқан белгілі термеші Жәкен Омар пайғамбарымыздың тағылымға толы жолын жырына қосып, жамағатпен салауат айтты. Ал сөзімнің басы бисмиллах рахман рахим жаратқан егем жар болса кен көсілір бұлағым. Жуырда елордада өткен 3-ші республикалық имамдар форумында 7 рухани қазығатты тұғырнама қабылданған болатын. Рухани іс-шара барысында аталмыш 7 тұғырламаға енген ауызбіршілік, мәдениеттілік, білімділік, еңбекқорлық, әділдік, отансүйгіштік және имандылық сынды қасиеттерге лайықты деп танылған өңір азаматтары марапатталып, бағалы сыйлықтарға қол жеткізді. Мұсылманның 5 парызының бірі қажылыққа барып зиярат қылу. Көрменнің отырған қатары мен орындық реттік санын білдіретін соқыр жеребе арқылы ойнатылған омра жолдамасына Балжан Ескендір ие болып, екінің бірінің басына қона бермейтін бақыт иесі атанды. Әрине, өте қуанышты болдым. Ол қуанышымды айтып жеткізу мүмкін емес. Бұндай мүмкіндік барына Аллаға шүкір етем. Өте көп мақтаулар болсын. Кездейсоқ кезінде көлке еле күті болсын. Маған құрбым айтты. Одан кейін менде бүгін жұмыс болатын. Жұмыс қандайда бір жағдайлармен ертеңге қалдырылып, бүгін келу маған нәсіп етілген екен. Сыйлықтар мұнымен шектелген жоқ. Науан Қазірет орталық мешіті мен Зекет корпоративтік қайырымдылық қоры қолға алған елеусі пәтерге жобасы аясында тағы бір отбасы баспаналы болып қуанышқа кенелді. Бұл жолы қоныс тойын тойлайтын бақытты жан қасиетті кітап Құран Кәрімді жатқа біліп қана қоймай, өзгелерге де үйретіп жүрген қари Теміржан Мұратов. Теміржан көпбалалы әке. Осы уақытқа дейін жалдамалы пәтерді жағалап келген отбасы енді өз үйі өлең төсегінде алаңсыз өмір кешетін болады. Айта кету керек, елеусі пәтерге жобасы аясында өңір тұрғындарына беріліп отырған 8-ші пәтер. 30 күнге созылатын қасиетті ай жамағатты жақсылыққа, имандылыққа бет бұруына мүмкіндік береді. Байболат Ерханат, Бауыржан Смағұлов, Қазақстан тынысы үшін Ақмоладан. Ел тәуелсіздігінің 28 жылдығына орай Семей телеарнасы жас ақындар арасында «Менің елім» атты тележобасын ұйымдастырып, онда 20 ақын өзара сынға түсті. Телеарнаның «Сәлем Семей» хабарында басталып, одан әрі «Семей ТВ» инста парақшасында жалғасқан мүшәйраның мәрелік сыны тікелей эфирде өтті. Мөлдір өлеңге іңкәр жұртшылықты жауһар жырдың нәрімен сусындатқан ақындар айтысы туралы өңірдегі әріптесім Нұргүл Садықованың бейне материалында. Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы акционерлік қоғамының Семей филиалы ел тәуелсіздігінің 28 жылдығына орай ұйымдастырған «Менің елім» тележобасына 16-25 жас аралығындағы 20 ақын қатысты. Мүшайра қарашаның 25-сінде тікелей эфирде басталып, одан әрі Семей ТВ инста парақшасында жалғасты. Көрерменнің дауыс беру арқылы ұпай санымен алға шыққан 7 ақын мәрелік сынға іріктелді. Қорытынды тур тәуелсіздік мерекесі қарсаңында тікелей эфирде өтті. Қазылар алқасының бағалауымен жалынды жырларымен ерекшеленген 19 жасар Хамида Саметоваға бірінші орын берілді. Ел басымыз ел жүрейді ел десе, ел өсеме, елге қуат бермесе, Абылай бабам азаттықты аңсаған арманыңыз орындалды ендеше. Тележоба жүлдегерлері бағалы сыйлықтармен марапатталды. Семей арнасының үлкен бір руханият саласындағы жеңісі, үлкен бір тарихта қалатын, ертең әдебиетшілердің аузында айтылып жүретін сүбелі еңбегі болды десем қателескендігім емес. Өйткені бұл барлық арнада жаңағы шоу поудың арасынан суырылып шығып, халық өрелі адамдар не көреміз деген кезде көрсете алатын, ұялмай көрсететін бір жоба болды деп толғайтылам.
Байқауға қатысқан жастардың қайсы болмасын, жалындаған оты бар тума талант. Жүректері елім, жерім деп соққан патриот ұл-қыздардың өнері көпке ой салып патриоттық рух сыйлады. Нұргүл Садықова, Қайрат Қожахметов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Жұлдызды сәт. Ақтау қаласында еріктілер тобының бастамасы мен мүмкіндігі шектеулі балалардың шығармашылыққа қызығушылығын арттыру және әлеуметтік белсенділігін дамыту мақсатында концерт болып өтті. Шараға қатысушы балалар облысқа белгілі өнерпаздармен бірге ән айтып, көпшілікті өнерімен тәнті етіп, ерекше көңіл күй сыйлады. Бұл Саламат Төрениязы 18 жастағы жас жігіт осы сайысқа біраз уақыт бойы дайындалыпты. Мен үйде отырған кезде ұялатын едім. Халықтың алдына шығып өнер көрсетуге, бірақ ішкі жан дүниемде болатын әнге, музыкаға деген өте қызығушылық. Сол кезде апайымның демеуінің арқасында осындай қазір Аллаға шүкір. Осылай-осылай өмір сүріп жатырмыз. Өте керемет мүмкіндіктер беріліп жатыр ғой қазір. Мүмкіндігі шектеулі жандарға мысалы. Өте алғысым шексіз. Жұлдызды сәт өңірдегі еріктілер тобының бастамасымен қолға алынған шара. Мақсаты мүмкіндігі шектеулі балалардың шығармашылыққа қызығушылығын арттыру. Алғашқы концертте қатысушылар өздері өнер көрсетсе, бұл жолы өңір жұлдыздарымен бірге бір сахнада ән салды. Бұл жерде 7 жастан 18 жасқа дейін балалар қатысып жатыр. Барлығының мүмкіндігі шектеулі болғандықтан барлық дәрежелері ескертіліп, осындай шабыт сыйлау мақсатында әр бала жұлдыз болу мақсатында ұйымдастырып жатырған шара. Осылайша шараға қатысқан ерекше жандар өнерлерін ортаға салып, жиналғандар тәнті етті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жасөспірімдер арасынан тағы да нағыз дарын иелерін кездестіруге болады екен. Лаура Айтқожақызы, Әсем Сартбаева, Ерлан Амантай, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Әр апта сайын Қазақстан тынысы ақпараттық хабарын тамашалап, маңызды ақпараттар мен елеулі оқиғалардан, ел өміріндегі айтулы жаңалықтар легінен хабардар болып жүргейсіз. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.